Kaşın bulat bildi süne de gelip şeyette garine tağatsızdana kütüdemiz mine bizdin jellesimiz Adlet Davlumbayev. Onun karşılası Takuma Otsu. Japonya. Adlet endi bayağıdan küres jürgen jigit endi. Aldıngı buunun ağalarının izin başkan osu 86 kelide küresti. Odan mine 96 kelige ötüp otur. 92 kelige. Köp jıldar küresti şınını aytkanda. Adlet toxtamay. Biyıl endi Kazakstan çempionatında özünün mıktılığın dayaldep. Kazakstan чемпион атанды 92 кил салмақ дәрежесінде. Өте тәжірибелі былайша айтқанда. Сондықтан енді атлет енді бірінші айналымда осы Иран балуанын ұтып қалған, содан кейін енді жуаныш белдесулері арқылы міне. А Отсу болса, жаңағы Иран балуанына ол жартылай финалда жол берген болатын. Otan endi atlet sonçalıklı şarşay koyduğundu deyip oylaymaymın. Hazır endi Otsu men küreste bärin salu kerek, ayanıp kalmau kerek. Eşkanday. Otsuñız 23 jasar endi atlet endi oğan karaganda endi. Jas yegdeleu. 2020 yılı Otsuñız osu 92 kil salmaq darajasında 2 märte 2020 yılı және 2020 yılı және 2018 yılı жастар арасында Азия чемпионатының күміс жүлдесін алған спортшы. Сондықтан да енді Отсуда тәжірибелі. Үндістанда өткен 2020 жылы. Былтыр Норвегияда 11-ші орын әлем чемпионаты 2019 жылы біздің Нұрсұлтан қаласында өткен әлем чемпионатында 92 келі салмақ дәрежесінде ол 10-шы орын алған болатын. Міне көріп отырсыздар, сондықтан да дәл қазіргі сәтте былтыр енді 92 келіде Камран Гасенпур Иран балуаны Менхбатарын Цоктерел Моңғолия қазір екінші орын алған. Одан кейін Квон Хэгбом мен және Санджит үндістандықтар осы 92 келі салмақта жүлдеге ілініпті. Былтыр біздің жігіттерден бұл жерде ешкім жүлдеге ілінген жоқ. Енді міне қазір көріп отырсыздар, Әділет қалайда енді медаль алуы керек. Әділетке де енді Азияның медалі қажет былайша айтқанда. Біздің енді Жамбылда өтетін Дилмұхамед Қонаев атындағы халықаралық турнирде жүлдеге ілінген енді біздің енді Әділет 92 келі салмақ дәрежесінде 2-ші орын алған болатын Қырғызстанда 2018 жылғы чемпионатта. Одан кейін Сианда да 86 келіде күрескен ол кезде. Көзде бірақ 9-ші орын алып қалды. Әділет енді көп жылдардан бері күресіп жүр, енді талай әлем чемпионаттарында күрескен. Былтыр да әлем чемпионатына барды. Біздің енді 86 келі салмақ дәрежесінде Нұрсұлтанда өткен әлем чемпионатында өте өкінішті жағдай болған, енді қолда тұрған жолдамадан айырылып қалған болатын Әділет. Енді өте тәжірибелі балуан Әділет, былай қарап тұрсаңыз. Соңғы сәтке дейін күреседі енді. Қазір жасы 34-ке келді. Ең осы егде спортшы десек те болады құрамадағы. Бұрын енді Дәулет Шабанбай екеуі қатар жүруші еді. Қазір енді Шабанбай үлкен спорттан қол үзген болу керек. Бәлкім енді биылғы Қазақстан чемпионатында ардагерлерді көріп қалуымызға ғажап емес. Мынау Қарағанды қаласында өтеді деп жоспарланып отыр. Міне көріп отырсыздар, Дауылбаевқа қазір бір мүмкіндік. Отсуға активити тайм берілді. Яғни белсендірілуі керек. Сол 30 секунд ішінде белсенділік ұпай алмаса, бір ұпай қарсыласының еншісіне жазылады. Міне ол еркін күрестегі өзінің айла тәсілдері осылай болып отыр. Жаңа қымбатты көрермендер, тағы да біздің көгілдір экранға қосылғандарыңыз болса айта кетейік. 86 келі салмақ дәрежесінде семейлік Азамат Дәулетбеков Азия чемпионы атанды. Біз шын жүректен құттықтаймыз. Үндістандық азулы қарсыласын айқын басымдылықпен ұтты финалда.
Hazır mine jağa Samat Jakıpta. Kanday adis jasa kerek. Kolun baylap küreştiydi o kezden. Bu Grek-Rim küres emes ko. Kolun baylap küreset. Mine osılay jügüresün kerek dep jatır. Jaqsı adilet. Ane tamaşa dep atır. Hazır bulayda artına şıkıp ketu kerek. Ay jaraysın. Bir upay enşiledi. Bir upay bolsa da akırında enşilew kerek. Mine Samatty körüp otursızlar. Hazır 30 sekund vaqt bar. Hazırge 2 upaymen alda kel jatır. Akırında bir-birden bolsa da upay kolun molayta beru kerek adiletke. Aziya çempionatında adilet üçin medal kajet. Endi adilet jaña aittım goy. 2018 yılı Aziya çempionatında kümüs alğan. Endi mine bul jol endi körüp otursızlar osunday. Key sätte katelikke boy aldırıp kalatını var endi adiletti baykamay. Hazır üzülüs. Ertirek baru adilet. Endi birinci aynalımda İran utuldu dedik koy. Sodan kiyin demaldı adilet. Көп жылдан бері құрама сапында да өрсіп 86 енді Токаз 92 ген салмақ арасында. Мадияр Самат Жақыпов құраманың бас бапкері Самат енді жастар сапында жаттықтырған қазір енді ересектер аяқ басты енді бұлар үшін басты мақсат Азия ойындары екені белгілі. Біздің жалпы үш күрестерінде де балуандарымызға бірінші талап қойып отырған ол әрине Азия ойындары екені жасырын емес. Биыл енді ұлттық құрама екі құрама жасақтайды. Оның бірінші нөмірлері бірден Азия ойындарына барады, ал екінші нөмірлеріміз ол әлем чемпионатында бақ сынайды. Әлем чемпионаты 2-ші және 10-шы қыркүйек аралығында Сербияда өтеді. Өте мына қарап отырсыз, қарадыңыздар. Қандай әдіс жасады Жапон балуаны. Міне қарап тұрсыздар. Тағы да 2 пай. Өкінішті. Бір ұтылған жерге 2 мәрте түсіп жатыр. Босап қалды әрине. Сылбырлық танытты. Қолда тұрған қоладан айырылмау керек әділет саған қалайда. Қарап қалмау керек қой былайша айтқанда. Ешқандай сылбырлық танытпау керек әділетке. Сондықтан да өкінбеу керек. Міне жарайсың әділет. Төрт ұпай беріп жіберді. Асығыстық танытты, толыққанды емес. Өкінішті. Өкінішті. Жақсақ етіп еді, бір жағына қарай айналдырып жіберді міне. Әділет Табылымбай. Қандай өкініш. Бір ұпай. Уақыт болса жылжып жатыр. Есеп 8-3. Жапониялықтың пайдасында. Өкінішке қарай жерлесіміз Әділет Табылымбаев әзірге ұтылып жатыр. Тамашақ бастап еді белдесуді. Бірақ көріп тұрсыздар, міне тағы да қателікке бой алдырды. Тағы 2 ұпай. Әдіс жасайып көремін ба деп еді. Бірақ енді әлі де мүмкіндік бар. Көріп тұрсыздар таблодағы көрсеткіш 10-3. Әділет көріп отырсыздар. Тәуекелге барып жүр, тәуекелге. Өйткені аяғына дейін күресуді жөн санап жүр, тәуекелге барып жүр. Тағы да міне аяғына өткізіп алды. Атшы, жарайсың. Тағы да бір ат. Тағы да бір әділет. Тағы да бір айландыру керек. Төрт ұпайын бермей қойды. Тағы да бір айландыру керек. Екі ұпай берді. Көріп тұрсыздар. Міне Самат қазір челлендж басты. Көреміз. Не шешім шығарады екен төрешілердің. Төрт ұпайға бағалану керек деп жатыр. Оның үстінде жаңағы енді үстінен басып қалған үшін екі ұпай жаңағы жапониялыққа берді. Қымбатты көрермендер, бұл енді 92 келі салмақ дәрежесінің алғашқы қола жүлде үшін белдесуі. Қазақстан және Жапон балуандары өздері сарапқа салып жатыр. Одан кейін Өзбекстан және Үндістан балуандары
Sarı kısalar ikinci kola jüldedi. Sonunda Qatar. İran және Japon balonu, ay, Mongol balonları finalda görüşedim. 86 yıl sınavı karşısında. Lahtıranda 4 upay dem jatır endi. Atak, counter-attack by red from standing position. 4 red and then blue blue block in identity position 2 blue. 4 red 2 blue. Challenge 1. Ne görüp atsar? 4 balı berildi. Hala 1 minut 17 sekund bar. Ne görüp atsa belge ötçi dep jatır atletke. Соқтанда әділет міне белгі өтті. Итеріп шығару керек еді. Бір пай болса да 8-де 12 әлі 4 пайға жетті. 4 пай. Дұрыс бір пайын берді. Саматтың арқасында. Ақыл кеңес айтып жатыр міне. Олар спармайды. Жай тамаша басу керек әділет енді басшы барын күшіңді салып аямай бас мен көріп отырсыздар қалай қарсылық көрсетіп жатқан Жапон балуанының қатып қалып жатыр қатып қалып қараңызшы қатып қалып жатыр басу керек әділетке қалайда 2 ұпайға жет уақыт бос өтіп жатыр әділет не басу керек не тұрғызу керек қой уақыт өтіп жатыр әлі Тиді ғой деймін. Жапон балуаны қатып қалып жатыр. Есепке алды. Міне. Біздің Жапон балуаны енді қарсылық білдіріп жатыр. Төрешілер сықырып жіберді. Айқын басымдыққа қол жетті ма, жетпеді ма? Қазір көре жатамыз. Жарайсың атлет. Міне, атлет Тавлобаев Азия чемпионатының қола жүлдегері. Шын жүректен құттықтаймыз атлетті. Отылып жатып жеңісті жылып алды. Жарайсың атлет. 92 келі салмақ дәрежесінде атлет Тавлобаев Азия чемпионатының қола жүлдегері. Жапониялықты айқын басымдықпен жеңді. Міне, таза ұтты, былайша айтқанда жауырын жер іскетті.